Құрметті әріптестер, аяулы ұстаздар, сіздерді 8 наурыз Халықаралық әйелдер күнімен шын жүректен құттықтаймын. Сіздерге зор денсаулық, отбасыларыңызға амандық, еңбектеріңізге табыс тілеймін. Әрдайым шәкірттеріңіздің алғысына бөленіп, мерейлеріңіз үстем болсын. Көктемдей көңіл күй, бақыт пен шаттық тілеймін. Құрметті әріптестер, сіздерді келе жатқан 8 наурыз Халықаралық әйелдер күні мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Дендеріңізге саулық, бастарыңызға амандық, отбасыларыңызға береке тілеймін. Дорогие наши дамы, поздравляю вас с Международным женским днем. Желаю вам крепкого здоровья, успеха, семейного благополучия. Чтобы все у вас в жизни складывалось так, как вы того хотите. С праздником вас! Құрметті қыздар мен әйелдер қауымы, сіздерді шын жүректен 8 наурыз мерекесімен құттықтаймын. Сіздерге бақыт, денсаулық және қуаныш тілеймін. Құрметті ұстаздар, сіздерді 8 наурыз Халықаралық әйелдер күнімен құттықтаймын. Еңбектеріңізге табыс, мол бақыт және денсаулық тілеймін. Сіздерді 8 наурыз Халықаралық әйелдер күнімен шын жүректен құттықтаймын. Сіздерге зор денсаулық, бақыт, қуаныш және әрқашан көктемдей жайнаған көңіл күй тілеймін.